көштіп. Содан жаңағы үйді мынау примерно осы жаққа тұрамын деп айтқан деп жаңа машинаға отырды екеніміз барлық. Содан жаңа келе жатып айтты, осы үй сияқты осы үйді сұрайықшы деп жаңа барып сұрап, балалар ойнап жүр екен, сөйтсек солай екен. Содан жаңағы жерге барып солармен кездесіп нетіп жаңа сразу неге кеттің ана Түркістанға зияратқа. А оның алдында жаңағы былай не болмай жүргенде зияратқа кеткеніміз ана мені жылан еті бір осылай бір түсіп кіріп кетті маған өзі. Есік алдында бір кішкентай бір гадюка екен деймін, біреу секіріп жүреді да ана далада терезеден көреміз ар жағынан. Содан сөйтіп жүріп сөйтіп жүріп бір күні бір түс көрсетті, анық көрсетті. Тура бір үйде жатырмын жаңағы залда төсекте, бір әлгі бір питон сияқты да үлкен жылан төсегі немен орап алған ғой мені вообще былай өстіп жатырмын. Орап алған, басы былай тұр да бір тыңдап кішкене біреуге сырт атағалып басын былай ұрып неді. Сол сөйтіп жатыр екен да. Бір апамыз бар еді, соған нетемін, ой ол сендердің иелерің ана мына бірдеңке, бірақ мен өзім жүрегім жатпады, жата айттым, не то дедім, ол болмайды деп сөйтіп жүрдім. Содан басталды, бір күні жатамын, мен жатырмын, мынау қасымда жатыр, маған сезіледі да мына көрпені былай ашылып бірдеңке кірген сияқты кіреді, кіреді да мына аяққа ақырын бүйтіп жоғарылай жыбырлап. Басында түсінбедім, сөйтіп жатырмын, өзім солай сезіліп отырмын. Бүйтіп қарап көрпе ашылған ештеңе жоқ, бірақ сол көрпе ашылып кірген сияқты аяғыма бүйтіп оралып нетіледі да жыбырлап. Содан тұрып кетемін де жаңағы отырып жаңағы құранымды оқып не нетсем басылады. Содан біраз жатып қайтадан ұйықтай бастағанда қайтадан көтеріледі да қайтадан келеді. Міне осы жерге шейін көтерілді, ойладым қай жерге шейін барады екен, көрінші осын деп. Неше күн болды солай сөйтті дағы. Содан ойладым, жаңа апаға нетсек, ой ол дейді ана сенің ең келейін деп жүрген ана мынау қасиетің бірдеңке деп айттым. Ішімнен ойладым, жарайды енді бір кісіні нетпей ақ қояйын, бірақ жүрегім тартпады, мынау не то дедім. Сол біреуден естіген жаңағы аяқ жаққа кесеге тұз салып қойдым, құранымды оқыдым да тұзды қойып қойдым, сонда тыныш ұйықтаймын. А бірақ кейде ұмытып кетіп жатасың, сол кезде жаңағыдай мынаған айтамын, сездің бе деймін, сезіп қасымда жатсаң қалай сезбесің деймін де көрпе көтеріліп кіріп келе жатыр ғой. Бұл айтамын, білмеймін жындым ма сен қайдан. Содан жаңағыдай басталғаннан кейін Түркістанға кеттік. Барып Түркістанға барып келгеннен кейін тәй-тәй сап келді анау. Бірақ мына аяғым ауыратын болды анда санда. Әлгі намаз оқып неткенде кейде тіземді бүге алмай қаламын. Сол бүйтіп әйтеуір қиналып қиналып. Бұның бәрі неден? Міне қазір осының күнкі 17-18 жыл жазылып жатыр, айтылып жатыр. Айналып келгенде бәрі айналып өздерінде тұр да, бұл ешқандай сан мына өздерінде тұр. Жылан деген маған деді, ең бірінші маған көрсеткен өзіме бірдей жыланмен күрестім да, күрестім. Соңында біреу қарап тұрды, ал енді деді да, енді анау жыланмен күресесің деді да. Қарасам мынау бір дәу бас жатыр, анау арықтың үлкен арықтың ішінде басы көрінеді да, құйрығы белгісіз. Соны қорқып ояндым, оны ана жыланмен қалай мен күресіп жеңемін деп. Соны сөйте сөйтіп кейіннен қаншама жылдар өтті, қаншама жылдар өтті, қаншама бір сынақтарын өткізіп, енді сол ағым кезі басталған соң, содан кейін барып түсіндім, өзім мен көрген бұрынғы аяндарын қарасам енді түсініп жатырмын да. Соны сөйтсем сол жылан деген өзіммен бірдей, ол менің әйелім, ол мен мына қасымда аққусын қарла, ол қызым, ол менің келінім, сол екен де жылан деген. Ол деген қасиет қой, соның бәрін аттым, мынау жыланға сезімталдық қасиет қой. Сол жылан деген әйелмен байланысты сезімталдық қасиет, осының бәрі ана отрицание теріске айналып келіп кетті да, сөйтіп жылан болып бейімдеді да. Ол ана жиналып жан. Енді ұзын жылан деген қайдан десең, осы астана деп кездестім де, мінекей қазір астанада аққулар осында сол ұзын жылан, ата жолында осы ұзын жылан әр өзімен келе жатырмыз да. Бұның бәрі бізден дұрыс, ол келген саған жоба ғой түскен. Аяқтан келу деген мына ер мен әйелдің жыныстық қатынасының бәрі аяқпен байланысты да. Ана атын аяққа жүктеледі, аяқ арқылы тазалады, аяқта тұрады бүкіл нәрсенің бәрі. Мінекей сондықтан мына аяғымыз қара болып келеді, жын деген қараң байланысты оған, мына кеудеміз ақ болып келеді. Енді қазіргі сол жаңағы мен ата жолын тастап келді, ол аруақтар тастап келеді. Бір екіншіден қазір енді оның бәрі айналып келгенде сол өзіңде тұр, тақауықтан басын. Осында келді бізге де аққусын қар болған, бұрын үй алған, түнімен үйде жата алмаймыз дейді, анау қағаз жыртылады, есік ашылады, қорқамыз дейді, бір бөлмеге шығып жауап қойып жатамыз дейді да. Соған келіп бұл қалай аламыз дейді, үйде неше тұр алдым ырым жасаған, мен айтамын өздеріңде тұр, түк те жоқ, өздеріңде. Бірінші неден бастайсың? Ана аяққа өзі мәсіні киіңдер. Мәсі киімдер, анау әйелдің орамалының бәрін, мойнының бәрін жап, қолғап білезік тақ ішқандай соның бәрі сол қамшылардан үйетті, үй ішімен неетті. Содан кейін тым тырыс дейді, жоқ дейді, сап бол дейді. Енді бірте бірте әруақ келген көре бастады да, құран оқығанда қарасам атында әруақтар тұрады дейді,
қолын жайып тұрады дейді, шалдар тұрады дейді. Мен көрмей, осының бәрі ана өз қасиетпен байланысы ғой. Сол адам өзінде тұр бұның бәрі. Сондықтан енді қазіргі неғып тұрған мінекей әйеліңізде де әлі нәрсе жоқ, қолында білек жоқ, міне жерге осындай көрініп бара, бірақ орамалдың жарасып тұрғанына көрініп тұрады, ол тартып жүрген нәрсе емес. Ал үндемен тартып жүрген нәрсе ол әлем ашып тұрады да сұлулық. Сұлулық сырттан іздейді да сұлулық адам ішінде әйелден кейініп жасырған сайын сұлулық ішіде болады да. Оны әйел күйеуге түсінеді, мынау екен ғой, менің әйелім бәрін сол екен. Өйткені ол танылады, ол қандай нәрсе болып таныды, ол қылық болады, ол әртүрлі мінез болып көрінісін береді да. Әйел адам сонымен ашылады да. Қазір көзге жұрттың бәрін әдемі көрінеп, жұрт маған қалай деп айтады деп жүргеннен кейін, ол сұлулықты болып сыртқа паш еткеннен кейін, жұрт сұқталғаннан кейін, сосын ол жанға айналма қайтеді мінекі сұқтанып. Міне қазір өздеріңізде тұр да. Қазір міне қазір осы оқы біліп келген өзі жалпы айналысқанда сіздер мына жерге мысалы дайын емессіздер да. Мен қазір осыған келіп тірелдім. Бұрын мұқтаж болдық, амал жоқ, әйтеуір мынау ордан ұстап тұрып айына 120 төлейміз, енді анау жетпейді, сосын мейлі енді жарайды болса кемдер тазарады, бірақ ол не іштен шыққан ол арпалыс болып кетеді да, көбісі жоғалып кетеді. Біреуден артыққа жарамайды да, бір рет қамшы алды ма ол жоғалып кетеді. Себебі неге? Иә, дүниесінің бәрі дұрысталып кетеді да, ана пері ертіп кетеді, иә болмаса анау қорқыныш ар жағынан енді ана өзіндегі нәрсе кіріп алады. Қазіргі нәрседе мысалы екеуіңіздің арасында біріңізден кіреді, екіншісі шығады, екіңізден кіретін, осы не істеу керек? Ең бірінші әуелі сол тамнайынан тазалықтан ұстау керек, тақуа. Аяқта мәсіл болу керек міндетті түрде. Әйел адам қолында білезік болады, өйткені ұрығым ана білегіне жазылып жатыр әйелім. Ол өзіне қорытпа балдырға тарап жатыр. Міне ағыл осыдан өледі. Міне ағыл осыдан өледі. Мына қолда білезік жоқ әйелдердің тамағынан соның өзі құрып іші құрыптар көлді. Бір шәкіртім іші өртеніп өлді. Бірақ онда әйел болған жоқ, басқа болған жоқ, бірақ неге ол ана іші толық тазартып үлгере алмады. Қаншама жыл ана жүріп соның бәрін ішке жинап алған, оның бәрін тазартып үлгере алмады. Сондықтан не болды, қазір алланың бір нығметі, қазір осы ата жолы арқылы қазақ халқының нұры берілді. Сол нұрды бәрін алдыңдар, аққу болсын, соны алып та шашып тұрып неге айырбастап алды, бәрі тышқанға неге айналып кетті да, жыланға айналып кетті. Сол нұрмен таба дүниеге айырбастап жіберді. Енді оның бәрі таусылды, қазір арпалысып жатыр да, не істерін білмей жатыр, арпалысып жатыр. Енді оған алла тағаладан қазір нұр ашылатын болса, көбісі сол нұрға шыдамайды, біз ана қалып қырылады, іші кетеді, неше түрлі ауру пайда болады, өйткені іштегі нәрселердің бәрі бейнеленіп кетеді да. Мен осыны сұрадым, қазір ата жолының қазір осы берген алланың нығметі, оның хикметі қашан кетіп қалды, онша жыл алда кетіп қалды. Мен сұрадым, осы неге енді халыққа көрсетпейміз хикметтен кезде? Маған есі қайда сасың деді да, артындағылар шаң қалып қалады деді. Яғни ол деген сөз, ол бір адамды бүйтіп, бір оншақты адам жетілген, бұл енді халық бір сол халықтың бір топпен шығу керек та. Бұл жерде осыны қазір тоқтатып тұрған, жұртқа обал жасап жатқандар да осы сендер сияқты. Міне осы халық біздер, міне халыққа обал жасап, өйткені ата жолының барын, ата жолының бүкіл мына қасиетін, ата жолының осын оны ешкімге берген жоқ. Анау отырған барлық жағдайы бар, осы имам болып ізденіп жүрген осы халық қалай дегенде оларға берген жоқ, аяқ астынан біздерге берді да. Ішінде шаруа ауылдың ешкіммен шаруамыз жоқ, билікпен шаруамыз жоқ, сосын бізге берді, бізге берді. Солдар сендер соларға енді үлгісін көрсетіңдер енді. А 16-та сол жоғалды ол, қазір енді бір бірінен көрді. Міне енді ең жасым сенің қазір осы бұл деген рухани соғыс. Қазір бұл да жаңағы жоңғар қалмақ шапқан деген нәшинат, ол жанды өлтірмейді, тәнді ғана өлтіреді да. Ал бұл жерде 2 миллион 3 миллионнан жан өліп жатыр қазақтың қазір жылына, қырылып жатыр, өмірге келетін жандар жоғалып жатыр. Әйелдердің жастары қазір қарап отырсам жасы 25-те, ал өзінің тәндік жасы 25-те, ішкі жаны 50-60-қа кетіп қалады. Болды енді оны көп ұзамай ол кетеді болды. Яғни хайуанға айналады болмаса, тоқтайды жан, тоқтаған жан өзінің несін өзінің дүрсін жоғасы бар қазір. Бұның бәрі қазір әсінің күліп айтатын емес, жылап тұрып айтатын, бірақ оның бәрі айт-айт та ол енді әшейін жүректе болмағаннан кейін, мына жүрегіңде жоқ па ана нәрсе, махаббат жоқ па елге дегені, осылай жүре бересің деп басқаның қанып қойды. Қазір азамат ерлік деген қалмады да. Мен осыны қайта айтып түсінбей алмай жүрмін да. Келген еркектердің қарасыңара майда да бәрі етек басы болып кеткен да. Өз қараға басын өзі жаңа біреу келіп отыр, соны бұған түріне оқылыпты да, жасын 40-қа келді балам дейді, сосын мен келдім балам не болды, жаңағы ДЦП болды деп.
Мен айтам, оның бәрі әйелімнің екеуінде тұр ғой. Екеуінде жүрмеші, әйелімде жазады. Осында талайлары келді, алдымыздан өтті. Күйеуім дейді, алқаш дейді. Я болса, күйеуге еркек іздеп келсе, әйелімді алып келдім. Әйелімді, сен маған қолыңа білезік тағып, тақуа ұстап, күйеуіңе тамақ бересің бе деді. Неге дейді, мен қолымнан келмейді, мен жұмысым бар дейді. Онда күйеуім арақты ойламайды, жүре бер онда, керек жоқ. Бірақ келді бір әйел келін келіншек. Осы медицина үкіметтің несінде мәшесінде қалған не қылған әйтеуір жоғалтқанын не деді күзетте жүрген қоя алмаймын арақ дейді да әйелімді алып келдім алып келдім әйелімді түсіндіргім жасай маған деді болды емін алып қойып та кетті бәрі әйелде тұр да мына жалан деген сол қазір әйелдердің қолынан осы қал ерлікті мына бір бірімізді өлтіріп жатырмыз есесін енді өзің сияқты еркектер бар жаңағыдай жылан не қылса да соған берілмей жүрген аяқтан жылан шақсасаң берме осы енді ана билік қуатың бар бақсылығың бар ата бабадан келе жатқан сол бақсылықпен қатты сол бақсылық қуат әйелдердің ішінде солар ұрықпен кіріп жатыр да әйелдердің өмір жасын қысады ертең сол барады да бір күні болса болмаса әйеліңнен ырақ болып шығады да болды әйеліңді өлтіресің өзің керісінше қазір сол ырақ әйелдерді күйеуін емдеу арқылы тазалықпен ырақ әйелін емдеуге болады мен осыны дәлелдеп жатырмын іс жүзінде егер де осы айтқан әңгімелердің бәрі іс жүзінде тәжірибемен өтпесе ол бәрі жүрекке қонбайды оның бәрі әшейін өтірік та пәлен айтты пәлен әулиені айтты осы өте деген оның осының бәрін мен құрайтындығым ағылдың өзінен сұрадым кім өлтірді сені деп бар маған көрсет деп мен білгім келеді деп құрбандық шалды құрбандық шалдым бата келді да аққуың алдыңа ақтабақтың тапқан кезде сол кезде білесің менің жағдайым деді о тамақтан болған екен дедім мен әйелімнің басының қолынан басқа ешкімнің тамақ ішпеймін қалаймын дедім бір жарым жылдан кейін барып сол алдыма келді де әйелім білегін жоғалтып алған оны айтпаған балда білезік алып ол қышиттап тақпаған сөйтсем менің ішім құрттай бастады бес күн ағы болмады қайта қайта үйдің ыдыс аяғын болмады тіптен айттым мен ашығам мен тамақ ішпеймін деген кезде қолына көзім түсіп кетті қарасам білезік жоқ о сен екен құртқан дедім міне мен өз басымнан өтті ал енді сен сол құртты қазір жеп жүрсің қазір ішіңде жеп жүрсің қазір сол құртты енді осының бәрін қозғау үшін не істеу керек бірінші мына тақуа алып келіп қазір келіп осында жағдай жарайды қамшыны жақсарып бірақ енді сол шыққан зат өзіңе қайтадан кіреді ғой ертең ал жарайды сен бұдан өзің кетерсің жасың келіп тәуекел өмің балдарың ше ұрпақтарың ертең ұрпақтарың тамыры қиылайын деп тұр да осыменен осындай қазір енді бұлай кәдімгі айтқанмен де түсінетін еркектер қалмады да неше ұрпағым бар менде дейді болды міне тағдыр деген бұл оңай емес соны мен сұраған кезде осыны сұрадым тағы да неге осы халық оқымайды деп тықпалайтын тұғымыз ана бар ата жолын жазбасын сен оқышы деп ана мұхтар шахан дулат исабек талайына желкелеп қуып та шықты менімен оқышы ата жолын оқымайды бізде деп бес атаға барып жалынып тұратын ана шырақшыларға мына бесеуі оны тастап берген біз әйтеуір еркектер көреді көзі бір ізденілген солар ғана берші деп бірақ керісінше әйелдер оқыды да еркектерден гөрі сөйтіп жалынып үш төрт жыл жүрдік та қанша уақыттан бері қазір не уақыт өтті өтті соның бәрі осыдан жеті сегіз жыл бұрын ата жолының аяғын тұрғызуға болады дейді да осыдан жеті сегіз жыл бұрын сенің әйелің маңдайын көзін ашып халыққа кәдімгі үлгі қылуға болады дейді да оның бәрі кілт өздерінде тұр енді біз қазір айтылып жазылып жатқанның өзі мысалы міне жүрген жүрістерің мынау мынау келмейді қазір аяғына ал жалаң аяқ жүрсің мен маған бәрібір алла тағала маған өзіме лайықты қорғанды берген да бірақ кейде айтады қаншама дейді тыйым салады сонда да мен енді амал жоқ кеше россиядан келді россиядан келіп тұрмын дәріптің не екенін білмейді да жалаңбас келіп тұр сосын ерегісімді мен де қартамын өздерің деп керісінше өзім ауырдым соны перес алып қойып жаттым бір жеті астанаға келіп ал олардың не болатынын құдай білсін бірақ айналып келгенде оның ішіндегі мынаны қозғап жіберді енді вот бітті ол енді енді кейін жол жоқ болды сондықтан қазіргі жағдайда іштерінде мінекі келісіп алайық іштеріндегі нәрсе қозғалады ол деген оңай емес бұл жерде мен қағидасын қатаң сақтап отырған егер шынымен осы меңгергенге ма әуел айналайын мына мәсіке мына нелерің жаңағы әйелің таза тамақпен еш жерден тамақ ішпейсің құдай той не деген тамақ ішпейсің өйткені барлық тырнақ өскен анау болады аңдиды да сол тамақпен саған кіріп алады өйткені бұл оңай әшейін нәрсе емес бұның ар жағында тұрған енді сен ана үш бұның атын цигун деп атайды сен мына жеті өрісің айналады жеті күн ашылады өрісің айналады мінекей іштегі бүкіл мына бала кезден бастан жинаған нәрселердің бәрі шыға бастайды ғой центрофуга сияқты да
оны жаға бастайсың, оны өзің сынақтар әрбақ семен жалғана бастайды. Сол ең ол қасиетті өзінің, соның ең соның нәтижесі маңдай өсу. Яғни, Алла Тағаланы тіл дейді, қабар өзі тікелей аласың да. Бұл жерде ешқандай жаңағы жүрек ашу дегеннің ешқандай қатысы жоқ. Жүрек ашу деген жоқ, құлағын ашу, ол міндет келген сөзді келген берген тапсан жеткізу. Ал бұл маңдай өсу тағдыры. Міне сол. Әркім өзің десін тағдырынан жаңады. Тағдырын тазасың, жеті адамның тағдырын тазартасың ба, енді сен енді болашаққа өзіңе Алла Тағаланың жобаласың. Соны орындау арқылы сен енді ұрпағың жеті атаға ма, жетпіс атаға дейді ба, Алладан уәдесін аласың. Әркімнің бұл Құдаймен жеке жеке, Құдай таны деген әркім жеке жеке нәрсе. Ал енді соған сен уәде бердің ба, енді жолдан тартып қалсаң, әуес қалып бол сен қақпанға түсірді. Өйткені енді әрі қарай келін ол келіншек етеді енді. Ана өзінің шыққан нәрселерін бәрін жинап әкеп қайтадан тығып берді. Ол неде тұр? Інжілде тұр кезінде қисап пайғамбар айтқан үйінен жын шығады деген. Яғни ол қара қуаттар ғой. Сен қорталмай жүрген қуаттар шығады. Үйінен жын шығады. Сосын ол біраз қаңғырып жүреді да, бір күн үй есіне түседі. Үйіне қайтып келеді. Үйіне қайтып келсе, үйінің іші тап таза, ешқандай мүлік жоқ деген. Я қасиет меңгерілмеген, толтырылмаған мүлік жоқ, сосын өзінен де жаман жетеуін шақырып алады да, сегіз болып кіреді деген. Міне жылан деген сол. Ана іштен бейнеленді. Сосын ол неше түрлі құрықтар бар. Жылан болып кіре ма, ол әртүрлі болып, үйге құзырық болып келе ма, әйтеуір ішке ол энергетика тұреді да, адам осыны қуаттан сұрады сосын. Шақырады. Сөйтіп барып, енді оны бітті ма, ол тұқымға кірген нәрсе балаңа ауысады. Сосын ол қазір сол бақпен кіреді, көзден шығады. Я болмаса әйелдердің тілімен ақ бере салады. Баласын қарғайтын әйелдер көп та. Қата қал, өте қал деп, жабысып қал деп кәдімгі. Болды қабыл қылады мінекей. Алла Тағала сол қазір осы, бұл қазір енді басталды міне. Алла мына қиямет деген сол, мына жақсылар көбейген сайын, ана жамандыққа да солай Алла Тағаланың жолы ұқсап береді. Алла Тағала ол тежеп тұрған байлап қойды деген ғой шынжылап. Рамазанның кезінде шайтанды байлап қойды деген ол ойлайды, ой, ол дегенде жамандықты көбеюге неге ұқсап бермейді болды. Өйткені нұр түскеннен кейін жаман көбеймейді, тығылып бұғып жатады. Ал қалай кетті солай көрді. Қазіргі мынау қазақтың халқы міне бірте-бірте жақсылап ізденушілер өзін көбейген сайын нұрды көбейте береді, ана сосын жақсылықтың да тізгін, жамандықтың да тізгінін шешеді. Ал енді сен қарсы соғасыңдар деп. Ал егер де нұрды бермей олардың тізгінін шешетін болса, олар бір аяғына қалып кетеді бәріміз. Жамандық деген тез көбейеді ғой. Ол кіріп алады, сен балам, тәңірден балам соған кезі жынданып шығады. Папа не айтып отырсың деп. Сол сияқты ол ішке кірсе, ол мен зерттеп көрдім, оны жақсы жынның қалай кіретінін, осының бәрін жындыханадан алып келіп, шақыртып алып, жындыханын алып келіп, келіп, сөйтіп барып соны зерттеп, қамшылап тазарып, болады екен деп. Сол ғақылдың кезінде осының бәрі болды. Ғақылдың кезінде осының бәрі, бұл болмады, ненің бәрі өтірік нәрсе де, ғақылдың кезінде кітапта жазды. Бірақ сол кездері жалатын еркектердің бәрі ана қатындар пішпішті әңгімемен алып тағылдың астынан қуып жіберді. Ылғи қасындағы нұр сұлу дейтін бір гәрәматтардың бәрі қалды. Осылардың бәрі не істейді енді? Перілік деген бірінші мына қорқыныш. Сен дейді ана сынақ салады, ата өйтіп қалады, ана қасиет ұстамасаң өліп қаласың, қиып қаласың деп кәдімгі байлап қойды. Сенен Түркістанға бармасаң болмайды, анаған бармасаң болмайды деп сөйтіп ана қорқынышпен байлап қойды. Сосын кәл көзім әп әдемі жүккен бүгін наргүл кеуделі жігіттер қатын соңынан жүгіріп еді соны тыңдап міне осындай жағдай ол ма екінші сенің ісің әдемі қояды да сол ана батаменен өтірік алдайды анасыңды айналайын мынауыңды айналайын соны салбақтап жүреді үшінші білім мінекей білім теріс білімді жиылып қояды қазір білім жоқ білім оқымағаннан кейін соны меңгермегеннен кейін осындай жағдай болады сондықтан қазір енді екеуіңді біздің қағидамыз болса бірінші әйел адам тазартып аламыз өйткені әйел адам нәзік мына еркек адам дейсің көтере алмайды сол кезде мына жұбайыңнан шыға бастаған кезде өзің сен қарлай ашуланасың қарлай тиіскің келіп тұрады екі ортаңда сондай біз оны ескертеміз мейлі қайда болсын ана күйеуіңе ол кіреді ана барады сосын түрте бастайды деп сондықтан ұрыс керістің абай бол төсек қатынасын доғарасыңдар деп сөйтіп барып әйел тазартпағаннан кейін ал енді күйеуің сенде өйткені еркектен шығарып жібергеннен кейін еркек қайтып кіргізбейді әйел оңай кіргізе ала береді енді қазір екі ортаңларында білмеймін қалай болады ол бір біріне ауысып тұра береді ол өздерінің нелеріне байланысты бірақ ол
ол бір неге созылып кетеді? Олай ескертіп атыр да, мен бұны еткен бұның өмірінің тәжірибесінен көрдім ғой. Ана көтерілген жынханадан не айтамыз? Ана бірінші жақындап кетсе, ұрсат, алыстап кетсе, сағынат, іздеп тұрады. Кім бар десең, айтады, шешесі, әкесі, ағасы, әркіл соны келді. Екінші сонда тұр. Оны алсам, мен қаяқта, ана ғой ауыр деп тұрады да, бірақ ана ішінде тұрады. Ашыған деген сол. Көрдің ба, бір-біріне оңып тұрады. Өздерінде сендерің сондай, оңды көрін бірден тұрмайды. Біреуің, қазір әйелінің табанын, табалдықтың атысып бітті сағынасың. Егер шама қасында болатын болсаң, тиісесің, бірден әйелдің құнамай қалады, болады. Солай қой, міне сол тегірдің ішіне кіріп алғандыған деген сол міне. Ал егерде ол шығып кететін болса, адамда адамдық қатынас болады да, ол бөлек нәрсе ол. Қазір көбісі ана қазақ халқы деген сондай махаббат өмір сүрдің ғой, қазір сол махаббат жоғалып мағында, сендер қазір бір біріңе сондаймен байланып тұрсыңдар да, жақындап кетсеңдер әйтеуір көп нәрсе кесіспей қала береді, өйтеуір әйтеуір опақ сопақ бір біріңе не іздейсіңдер тосыңдар, кемшілік іздейсіңдер да. Шамалы екеуің ажырап жіберсе, қайда екен деп, не істеп жүр екен деп, сағынып іздей бастайды. Мына қазір жаңағыдай немен жүре алмайсың сен киіммен андай. А көрің ғой, ал енді енді сондықтан біз айту біздің парызымыз да, ертең бұның артында сынағы бар ғой. Ертең ана кіреді, сынағы бар, ертең та осында келді бір жігіт. Қолымайды, немен сайтпен хабарласып, аға мен намаз оқитын едім, ешқандай осындай нем жоқ, әйелім дәретпен жүреді деп қамшылай іште кел дедім ол. Келді. Әпенем жігіт екен, бірақ ескерттім мен, әйел банкі істейді, мен сенген жоқпын. Әйелді банкі істегеннен бәрі ғой, өзінің формасы бар, оны сақтай алмайды. Сөйтіп жүрген кезде айтады, енді түс көресің, мен түс көрмін, бірақ әйел түс көре бастады дейді. Үйде темекінің иісін сезе бастадым деп, сондай-сондай ол, бір емін алып болды, алып болғаннан кейін хабар келді, автобустың аяғын қайырып алдым дейді да, соны үйде шыға алмай жатырмын дейді. Сонымен басталып салып, ақырында қаша бастады. Осында осындай жаңағы тағы бір жігіт келіп, әйелімен ажырасып кеттім, болды не болды, болды енді келмейсің деп айтты дейді да. Мен айтамын, сені айналайын, сенің өздеріңде тұр ғой, әйелің ешкі сенің өгіз, ешкімен өгіз біреу бір не болмайды ғой деп. Оны түсінбеді, сосын ақырында не қылды, қамшы іштемедім, ақыр бір күн ана өгіз істен шықты. Сөйтесі түс көре бастады, әйелімді көрсете бастады, үйде жүр екен деп. Міне сонда оны ақырында ана өзі қозғалып не болды, соны қаша бастады. Қанша мақтым деген өзі. Ол оңай нәрсе емес. Ол тұрған ана рухани қуат қой, енді сол малдық бейленіп кеткенде, сен ішінде қазір не бар сонда, ол қуат. Ол шыққаннан кейін соны меңгеруге дайын болу керек та. А егер сен оған дайын болмайтын болсаң, ол сенің шыққан сенде қана қорқыныш кіреді. Қайтып қана қамшыған деген. Қанша мықты болғанмен баса алмай қаласың да. Ал енді тоқтаттың ба? Болды. Ірімізге сол болса керек пе? Ана жинап-жинап қайтып салып береді өзі. Уже жетісе қылып алды. Ең өткені бұл қалай ана? Бұл үш неден, сапырын сала үш қышқылдан тұрады. Үш қышқылдың айналымы болу керек. Яғни сенің іштегі бүкіл қан суың бар, сарқышқылың бар, қарақышқылың бар, осы қуаттардың осы бірлігі болу керек. Яғни кеңдігі болу керек. Қазір ешқандай мұндай жоқ. Осы арқылы не бұл алланың бізге құдіреті, бұл бізде емес тұрған ғой. Бұл ана өзің ата бабаңның айбарында. Сол қуаттарға есікті мына қамшы арқылы бөледі. Біз тұрған ортада біз терезе сияқтымыз. Осына ордаға келдім, мына жерде көк пен жермен жалғанып тұр. Басқа бұны не жоқ, қана қаралықтың сыртта қалып қойдым деген. Қамшылаған кезде саған ол кіре береді, кіре береді, кіре береді. Ана іштегі шығады, орнына басқа қуат кіреді. Сонан кейін өз қан айналымы, яғни қан айналым дұрыста бастайды. Мысалы бел қуатын қазір көп еркектерде бел қуат деген төмендеп тұрған. Ұрықтық несі жоқ, сапасы жоқ. Осы мысалы бір ненің өзінде мысалы сенің бел қуатын теңдеді. Ол потенция. Ол тек қана төсекте қалатын нәрсе емес, ол еркектік қуат. Ол сол айналады, айналымға түседі бұдан кейін. Көрдің ба? Сөйтіп ол айналымға түсті ма, сенің өрісің жабылады. Кесіктер бар, өрістік кесік. Жыртықтар бар, табан. Осылардың бәрі жабылады. Адам өзі жұмыртқа сияқты ішінде тұру керек те, өрістің ішінде. Бұл сырттан ақпарат енді рұқсатсыз кірмейді. Рұқсатсыз кірмейді деген сенің тағдырыңмен байланысты қалайды да, тағдыр іске қосылады. Яғни саған келетін ақпараттардың бәрі енді тағдыр арқылы келу керек. Амал жоқ енді ол бұндай жағдайда сенің жеті атаның ішінде саған ақпарат беретіндер саған қосылады енді қызметке тұрады. Өйткені сенің тағдырыңа қызмет жасау керек. Сен өзің ажырап тастадың оны, енді ол қызметке тұрады. Яғни аруақтың басын көтеру деген осы міне. Осы жеті өрісі сенің жеті атаңмен байланысы. Бұл тұрған яғни адам әлем. Сен әлемдік
жаңа қуатқа жалғаны осылай бастады. Енді әрі қарай өзің сенің тағдырыңа берген жолы бар, басқа жасырын тұрған нәрселер бар. Біз бір-бірінің тағдырымызды анықтай алмаймыз, оның өтірік нәрсе де. Оны Құдай айтпайды да көреді. Сен өзіңе ғана айтпайды. Яғни өзің құпия сол жоспарыңды, яғни міне мөр. Сен сияқты адам әлемде жоқ. Мен сияқты тоқ көрген екінші тоқ көрген жоқ. Мұна мөр. Ұқсастар көп, бірақ мөрден. Сол әйелің де сондай. Әрғай екеуінің бірігі бастады. Ол тұрған үлкен ғылым қазір оны әлем зерттесе басқаша ашылып еді ғой. Бірақ біз өзіміз сол алтынның берген осының жоққа түсіндіре алмайтынымыз да. Түсіндіре алмайтын өзіміз мен кіре алмайтын жүрміз. Өзімізде жоқ болғаннан кейін нені түсіндіреміз? Сондықтан қазір дұрыс ниеттерің ниеттендіріңді бірақ айналып келгенде дайындық керек. Дайындық жоқ сендерде қазір. Шынымен егер осында келді, бір қызмет істеймін, не дейді бір орган істегенмін саған, әйелім ертіп келді, әйелі қазір сөйлейді деп отыр да, оны павлдардың ба бір жерден, осыны пәтер алайық, не қылайық деп, мен біз орын тауып бере алмаймыз қазір қыстың күні қиын деп. Сөйтті, күйіп отырып айтып, жоқ, біз әуелі ойланып алайық деп, ақыр келмей кетті. Еркек адам мен соны алдын ойлайды ғой, мен осылай ескерттім. Бізге бәрібір ниеттеніңіз болды. Ол ешқандай не жоқ, бұл сен пәлен ақша деп болып төлеп жатқан жоқ, әркім өзінің садақасымен жүреді, бізге бәрі өйткені біздің қызметіміз сол. Сенің қалай да өрісіңді не оған. Бірақ аржау еш біз жауап бере алмаймыз. Соны ойландыр, егер сен қазір енді әйелің қазір анау дәретпен тамақ бере алмайтын болса, білекпен не алмайтын болса, ол қуат айналады, ол арпалыс басталады. Одан да қышмаған жерін қасымаған дұрыс та? Ал бірақ бұдан басқа жол жоқ. Басқа жол жоқ. Сен қажет етсең, осыны тыңдаушы тағы отыр деп, сен қажет етсең, етпесең де, сен осы арқылы өтесің да. Кіретін есік бар, шығатын тесік жоқ. Бір рет көрсетті, апарды, жыланды көрсетті деп алды. Ең сол, ең жылан сен аяқтан сорып атса, ең сен бүкіл деген сен алады. Ол қасиет неге? Сол жыланды соны тазарып-тазарып, әйелің жылан емес, сол жыланды сол қасиетке сезімталдыққа соны алу керек. Ертең мына сарғаның бәрі сары нұрға айналу керек оның бәрі. Сары жыланға айналады, сөйтеді де ол сары нұры болады, осының немереге беретін қуат болады. Әйелден береді немереге қуат деген, сарғаның бәйінше деген. Бұрын әлгі бір басында неткен кезде бір қиналып қысылды қой, бір нетті қой, бір жұмыс жағдай болды да, сонда шешуі не болады екен деп. Как раз осы ата жолын бастап не тұрған кездері, сол бір екі жыл болғанда, сол кезде көрсетті енді бір. Тура ол кезде маған әлгі бір адам иесі дейді ғой енді, жылқы болып келді, ана қызыл қоңыр. Сол жаңа ғана бір орыс әйел еді, соны тура бір сабалақ кәндек шәуілдеп келіп еді, кәндектерді бір тепті да, мен ертеңгі тұрғанда нан айтын болды дедім, бәрі жақсы дедім. Алла өзі реттейді дедім. И дұрыс ойлағанымыздай бәрі енді болды деймін да. Соны мен айтамын енді сол кейін сол енді ол как бір қорғаушы керек дейді ма солай шығар енді. Енді кейін бір түс көрдер көремін ғой енді сол кезде бір ол енді кәдімгі бір теке болып келеді теке. Қызыл қоңыр текелі болып келеді. Жаңа бір келе жатсам бір енді сиыр балалы бұзауымен екен дейді. Жаңа мен сүзейін дейді да. Сол менен сиырды айдап жатсам ана теке келеді да ана бұзауын сүзіп итеріп жолатпай маған. Ойладым да бұрын ана не болушы еді енді былай көрінетін болып жау деп өзім ойлап жүрмін да енді сол жаңағы ол жыланнан кейін ол уже жыланнан кейін жаңағы не болып кетті жыланнан алдында жаңағы жылқы болып жүретін жыланнан кейін жаңағы уже теке болып енді бұның мынандай нәрсесі бар мен көбісі осындай жағдай айтамын жарайды сен сосын ит болып көрдім түркістаннан алып келгенсің жаңағы әлгі бір сібірде бір иттер жеп жүреді ғой сондай породасы иттерді қасқа сияқты сонда ит болып нетіледі да енді сол аруақтарға қуат сол сені қуат сұрап жүрген ғой оның бәрі белінеді енді осының көбісі кезінде біз де білмедік қазір енді оның тағы тәсілі шықты мен көбісі айтамын сен жарайды мына жұмыста мынауың келмейді енді біреуінің кредиті бар біреуінің басқасы бар қиын дейді да енді шынымен жұмыстан айырылғанмен жүре алмаймын ұстай алмаймын дейді енді басқа да бір несі бар мен олай болатын болса сен онда оны қозғама сен мана өзіңді қалыптастыр соны әлі ана мәсігі үйрен ана үйрен әбден өзің бойыңды үйрен жылы ұста сосын мына құранды оқы әйтеуір намазға жығыл сол намазыңды не қыл бірақ енді сен не істе енді саған осындай ана түсіңе мазалап жатыр әрбір не болады бір сұрақтарың бар тағы бір жағдай бар сен оны не қыл онан да
Сен анда 21 мың ана деді ата жолын сайтынан салды, қатымыран шығарып болды. Саған бірден жауап келді отыра. Жақында бір өз айтып, мен балам деп шетелге бару керек еді, құжаттар не қылып отырсың, бару керек, баруың керек пе, сен сұрап, соны сұрап беремін жаңа. Мен айтамын, сен неге өзің неге сұрамайсың? Өзің қалай сұрайын деп. Өзің ба қалай сұрайсың? А, құрбандығыңды арнада, құрбандықты атада, сосын болды, жауап келеді деп. Қалай келеді дейді жауап. Мен енді мына намазым бәрі толығымын. Ол оңай жауап. Сенің балаң я шетелге баратын болады, я бармайтын болады. Екінің бірі. Балам құжатың бәрі реттеліп па деп беремін, әр уақытын қолдаған онда. Ана сен міне құрбанның қауы болды. Я болмаса, сен ана ши шығат документіне, ағыл опақ қылады, сопақ қылады, балын қалдырып болса, ол да әр уақытын қолдаған. Яғни оған барғанда жол болмайды деген. Міне, құдай солай не қылады, бәрі хикмет қой. Сен есесіне неғып отырсың, қаншама нәрсені ұқтып отырсың. Сөйтіп үйрендім мінекей. Сонда әр уақытта бір жағынан сен енді әр уақыт құран, қатын құран қазір осы жиналған не бар, қоры бар, оны бекіді, қатын құранменен осындай қалыпты тазартуды ол да жүріп бар. Көбісі енді мүкен жағында ағам қайтыс болды. Қаласам жылқыда сойылады бәрі, күн қуан, құран оқиылмандан. Келген адам бәрі дәретсіз оқ отыр, лас бірінің үстіне бір не оқ отыр, сосын бір ағайын сіз оқыңызшы дедім да. Неге оқымайсың деді? Маған болмайды дедім. Мен құранды намазға не бар, емге пайдаланып қойын дедім. А, түсінікті деді. Соны сөйтіп-сөйтіп келді, ордаға барып тұр, бір қойып сойдым да, қатын құран шығарып, бір рахаттан жеңілден қалдым. Ол көрінеді да сондай. Сондықтан енді қазір ол жұртқайым, сендер қаншам ресторанға жасайсың, ағайын тоған келді, анау келді, бірақ оның ешқайсысы дәріптің өте іштерін қырынбайды да соғалып келеді ғой, көшеден келе салдым деп. Оны әр уақытта қарасам терезені тұрады да ана қолын жайып кіре алмайды, ана оқыған құранның бәрі тараған неше түрлі болып кіріп жатыр бір мәрте, соның өзі ішін жеп жатыр мына құран тамақ үстіне құран оқылып жатыр. Сен оғанда бәрі не қылды, сен соны жайып орнатқанда қайтадан ата жолына қорында ана құрбан ата да тізім беріп бізге қатын құран шығарып берейік. Сонда ананың бәрі сонда қабыл болады, сен берген садақаңа кетеді деп. Міне осыны сондай дайындықтан өту керек та әуелі. Міне дайындықтан ол ана хикметін сезін керек та. Сен қазір намаз оқисың ба? Маған сол енді қазір қазір намазың енді осы қағиданы сақтасаң, намаздың хикметі көріне бастады. Ең соңы қатын құран жалып міне әр уақыт не қылсаң, сен ана оқыған ата жолын жазбасын оқысаң да түсіне бастайсың. Ана хикмет өзіне өзі әр уақыт келе бастайды да. Ол хикмет келді ме, енді әрі қарай сенде жауапкершілік пайда болады. Саған нәсіге үйренуге ешқандай қиындық жоқ та. Түк те жоқ. Осының бәрі не болды? Әйелің келіс бөлек өзіңе тамақ үйренді тамақ. Мен солай қылдым. Тамақты өзің істепші, өзің істепші. Ол да қамшыңда. Есесіне әйелің қуат бересің. Тез тазарады. Бала көзі бала сауылдап кетіп мен айтамын, ата-анасын алып кел, сендер таз. Ана балаң жазып кетеді десе, бала жат шырқап, соған ана қолына білезік тағып, не қылып тамақ беруге жоқ қой енді болды. Сөйтіп балдар өлтіріп жатыр да. Түсіп тұр. Ана қолында таза тамақ берсе бала жазылады деп. Жаңадай нетіп нетсем бұл жолдасыма да тазару керек. Иә, енді ол үшін сен былай көр. Қазір сен көрдің ба? Сені бастап тазартуға болады, сол кезде сен ана жолдасына аналы кіре бастайды. Ана қаралықтар. Кіреді бәрі. Сен соны жағуға сен қабілетті боласың. Бірақ сен қазір аяғыңда мәсі жоқ, толық тақуалың жоқ. Сен қазір сен оны не қыла алмайсың, өзің кіргізіп аласың да. Сондықтан сен мәсімен қамта, бой, өзіңді не қыл, екі қабат киім түйдіп жүр мінеке. Түптен шапан кисең, онан да ешқандай не ғой. Сонда сен ана өрісіңді сақтайсың да, әйеліңді тазарта бастайсың. Енді әйелің дәретпен жүретін болса, орамен тартатын болса болды ғой енді. Қалған сосын шәймен келеді. Өзі құдай реттейді, саған жәрдем береді. Сосын енді қара әйелдіңға мен әйелім қазір ұрғынды істейді, бірақ ана жаңа киіммен сонымен жүреді, ана ішінде мәсі сыртынан шылық киіп алатын. Болады ғой сөйтіп. Сөйтіп бойды қалыптастыру керек, содан кейін не болса қамшы оп-оңай шығып кетеді да қайтып кірмейді. Аяғым күйіп тұрады. Сол қай күйдіріп ана өткен сол ғой аяқ күйіп тұратын, сол аяқ Алла тағаланың беріп жатқан ол қуаты ғой, аяқтан жанып жатыр мінекей. Мен әкем де өмір аяғым қызады деп көрпесінен шығарып жатырмын да, сонымен содан өттім, қазір міне қазір мен оған жаздың күні мынау ананың ішінде міне қыстық немен осыдан үш шұлық бар ма, жүн шұлық қызып, түйе жүн шұлық, екі жүн шұлық қызып, мен оған жүре алмаймын мінекей. Сөйтіп аяқ деген тесіліп тұрып анау қаны саны сарсуға алып әлі де сөйтіп шыға береді. Бұл канаға не қансаң өзі сүйектен бүкіл ненің бәрі аяққа жерге кетеді. Жер тартылыс күші ғой бізге жерді. Қазір сендер табандарың ажырап қойған. Мынандай келгеннен кейін табан сенде тартылыс жерге тартылыс күші жоқ. Жүректерің соғысы қазір жермен сәйкес келмейді.
Ал егерде сен сол нәсіби аяқ неғыл өрісің тұрмын ба, өрісің толық жерге жалған тұрмын, енді жердің ана өзің жиілігі ба, соған сәйкес келді. Қай жерде тудың, сол жердің жиілігімен сенің жүрегің сәйкес. Жүрегің жермен бірге соқты ма, енді сенде ол махаббат та бәрі өзің күйеді да, бәрі жерден пайда болады ғой. Міне жерге кетеді, қандай нәрсе оның жерге түсіп отырады. Сосын екеуміздің жұмыс істеуімізде оңай, сені тез уақытта қазір қайта-қайта жоғалтып алып, сынақ салғанның өзінен сен дайындап алып келсең, ертең бір екі-үш айдың ішінде сен ауыздан 10 жыл, 15 жылдан бері алынбаған жәрдемді Алла тағала өзі алдынан салады. Бәрі жұмысыңда, басқаңда, өз бәрі сол ана рухани қуатпен байланысты. Аруақтың көтерілуімен байланысты. Берекет те келеді, бәрі де келеді. Сосын енді жұрт сосын барып, өзінен өзі сенің қасында жүрген жаман адамдар өзінен жоқ болып кетеді, келе алмайды. Жақсы адамдар келінше саған тартыла бастайды, ақыл сұрай бастайды, сенен үлгере бастайды. Біз қазір осы көбісін осындай немен қойшы деп ана қазақтық бір немен жоғалтып алып жатырмыз. Мына кісі келіп тұр, қазір Павлодардан келіп тұр. Осы екі жыл болып келе алмай жүрген, енді ғана рұқсат келіп, онда да осы жақында мәселеде не келді дайындалып мінекей келіп тұр. Ол кісі осындай мен қатын құран жазатады, не қылады, сұрап қазір сөйлессең ол сайрайды, неше түрін айтады. Үлкен кісі міне зерттеу. Мен жаңағыдай жаңа дайындалып неткенге деймін. Мысалы мен енді намазбенен тазартып нете аламын ғой. Мысалы өйткені мен намаз егерде қара, міне осы қазақтың намаз деген бөлек, қазір сендер ойлайсың да мынау қарақтың намазына, егерде сенің бой өрісің мына аяғыңда мәсі болмаса, үнемі сопасты жылыстамасаң, бәрін алсаң, сенің намазың бәрі қапыл болады. Намаз дәрет деген, намаз дәрет, қазақ үшін намаз дәрет, ол қай уақытта. Сен қай уақытта, жылдың қай мезгілі, күннің қай мезгілінде сен тек намазға дайын болуың керек та, жұрт не істейді? Ана мешітке барып жатқанда киінеді. Әйелдер намазға тұрғанда ол болмайды, ол екінші түрік болады. Ол қазақтың намазы ондай болмаған. Қазақтың кез келген әйелі түйенің үстінде тұрып, басында отырып, дәретін сақтап жүріп, намазын жалғастыра берген да. Киім алмастыру деген қазақта болмағанда, біз намаз киіммен жүрген халықпыз ғой. Сондықтан қазір сен қай уақытта сен намазға дайын болуың керек та? Қай уақытта да? Мен сол аяқтан қазір ол басталады. Сондықтан енді қазір жастарым келді, шамал жастау болса мен тәжірибе жасаймын деп, тәуекел көрсін сынағым деп. Өйткені таяқ жемесе адам қайдан білді? Қазір жастарым келген екен, мен сендер бұл сынақты неғып жатқан жоқпын деп біліп отырмын. Қазір шығаруға болады, аяқта жазылады, бізге де бөгеледі, бәрге де. Міне осы үш емді бірақ сақтап алу керек. 29-ына түсе ме міндетті не, ар жағы осы міндетті үш өрісін не бар, ең ар жағында маңдай өзге асын қалған төртеу қалады ғой. Төрт өрісті ол өзіңнен, бірақ осы үш емге 21-ын құрбандық анандайсың. Үш жұртына жеті ата, жеті нағашы, жеті қайын жұрты, жеті өз жұртың мәнеке. 21-ын. Сонымен жалғанады. Ол дейдің есе, ол ғана қорда тұрады, біз қазір Аллай ханатаның басын көтеруіне, қайда жұмыса дейді, соған адамда неғып жатыр, кім біледі қандай жағдайы бар. Соған сол үлес қостырып жатыр. Бір жағынан соларға қуат беріп жатыр. Оның кодында 555 деген жұлдызшамен осы неғып қордың коды еді қазір. 555 сонда не басамыз сонда? 555 деген ана тіркеген кезде 555 жұлдызша басып не қаласаса болды, 555 ана кімнен қайда дегеннің бір адресі ғой сол. Соны 555 деп берді. Енді оның кейін хикмет ашылады ғой. Бірақ қазір енді аянмен соны ескертті, 555. Жаңағыдай біз қатыл құран шығартуға нетсек, біз соның 555-ге ғана қорға неған кезде өзі адресі болады ғой, соған 555. Яғни оған кезде ол сол сан өзінің тұрақты, енді мұны қазір оны толық енді несін асылаған жоқ, кейін шығады оның бір. 555 жұлдызша деген енді сол әдресі ол тылсымдағы орын. Оны былай жаңағы ватсап арқылы хабарласып осылай деп нетсем деп келісіп, сосын жаңағыдай иә ақшаны аударатында тізім бересің де болды ғой. Тізім бересің, сосын өзің хабар келеді. Сұрағанды көбісін айтып, енді тағы біреу не осы біздің қаншалықты ақынды аяғын сындырып алды әйел. Сынды сөйтіп еді, қанда барып мында барып жазылмайды үш ай, сосын енді мені не болды, мен аяғым жазылмайтын болды деді. Онда қайтадан сұрадым да құран жазып ақталу керек, күнәң бар, құрбандық не болу керек. Сосын маған аға, мен құрбандықты сізге салсам қорығым, өзім білдім оны, өзің етін алды. Соны салып мен де бір жағынан тексеріп көргім келді. Соны құрбандықты салдым, мен қатын құран шығардым, үш күннен кейін сұрадым, не болды десем, жақсы болды, ғой балдаққа тұрдым аяғымды дейді. Танымай жатқан ғой, балдаққа тұрдым. Сонда ол да бір хикмет қой, сондай бір несі бар. Бұл жерде мынау
Бұл барлық қазір мені қамшы болсын, мен қайым мейлі зиратта бәрі айнатқанда ем Құдайдан әруақ арқылы келді. Ол онда да өз аса болған әруақ келді. Ал Қуат енді қара, тағы енді әрі қарай саған қазір, саған Алла тағала енді алғыр басқаны бүгін мына тұрған жоғалтқан қуаттарының, сендердің көлеңкелерің шықты жас кезінде. Қыз кезінде, жігіт кезінде, небір қимылдар, сол құтылар бар қайтып келеді. Соң қайттан жалғанасың да. Сол тұрған қуат қой оған, қыз іс қимыл бүгіннен. Сол кезде де, мысалы, екі қарай қарасаң, анау жігіт сияқты өзі шашын тарап сүйтіне қойып кеткен де, шалдардың бәрі. А кемпірлер оған қыз сияқты боянып сүйтіп жүр. Осылардың бәрі кейін қалыпта қосылады ғой. Жас келген. Мына жас келген сайын сен қайықтан өзің алып келеді де, өзің шығатын калорияң ғой. Энергияң. Сен кезінде жиған ерің соған қайттан келесің. Соны шәкәрімді айтқан, балалыққа жеттім, балалықтан өттім деген де. Ана бала кездегі сәби қуатқа дейін ғана мен жинадым бүгін. Олай болады. Ал егерде сен осыны жинап үлгере алмасаң, ертең ақыретке барғанда солар жинайсың. Бәрі ол сенікі. Қаншама нәрсе шығардың, соншаны өзің жинайсың. Міне. 40-тан баланың 2 жасқан еміне 40 деген ақыл болады, ақыл жұмысына азап беремін дегенім өзі сол. Міне. Қазіргі ауылдың бәрі сол өздерінен шыққан нәрсені қортамын. Құранда айтқан бастанған жамандық, қиындық келетін болса, оны ешкімнен көрмеңдер, екі қолсымен деп біліңдер деп. Қол бала, қол арқылы бөлінеді. Міне. Ал бүкіл өрісің мына қолдың қимылымен адам болып бөлінеді. Ал Дәуіттің 30 баласы бар екен дегеннің өзі сол мына Дәуіт өнерлі болған ғой. Сол 30 мана қуат. Сөйтіп қарағанда 30 баласын көрген. Бір жамды 15, мына жамды 15 деп. Біраз көлеңкен бұзар не қапты ғой деп көбейіп қаптың ғой деген кезде соған жоқ болып соны құдай ал енді көлеңкенің ұзын жағын өзің алады деген енді өсті сенің ана ол алла тағала жағына кетті енді орнына не керек саған деп бір бала берейін 30-ға жететін бір бала берейін бе әлде 30 бала берейін деп бір бала болады деген міне осының бәрі енді сол көлеңкелерін тауып өсірсең ертең осылардың бәрі сенің дүниең ол ұрпаққа қалдырған мирасың жинаған сенің швейцария саған ақшаң деген олардың бәрі әшейін ол дүние болып қалады шашылып кетеді ана өзіңнің шығарған енді қуаттарың сол ұрпақтарыңа ертең мирас болады ол құранда тұр қазір уақыт келді үлгеруге болады деп айтып қаншама нәрсені меңгеруге бірақ енді қазір мына қалыптарыңды мен сендер бастап оны кәдімгі жар жолда тастап кеткен ол тағы мен ертең әттең ай деймін деймін да дұрыстап түсіндіруім керек еді деп дұрыс дайындалып келдім соған келісіп алыңдар бір бірімен ешқандай несі жоқ та оның бәсі алыңдар аяқ жылыстан соны қол қалыптастыр соны мәсін киіп тастамай жүргеннің өзінде хикметін түсінесің соны түсіне бастайсың ана аяқ не қыла ма жауып бәрі үйренсін дамбал киіп мынау не қылып ешқандай қиындық жоқ та қараса өзі нұрлана бастайды вот бірінші ем осы мінекей сосын қай уақытта болсын хабарласын деп дайын мінекей ал мен енді қамшыға дайынмын деп ең болса біреуің дайын болсаңдар онда әйтеуір біреуің сол не болу керек мәсі келіп сен соған толық дайындалғанда әйеліңіз қаралып аласың да отырасың тамақпен аласың басқамен аласың сосын шаршаған күндеріңді түсінесің сосын бүгін сосын түсінесің әйелің қолынан өзің тамақ іштеп жүрсең рахаттанатын боласың ана дәмін сосын түсінесің мынаның өзінде бар ғой ал кейін мына бір есік әйелің тазарғың келсе сосын ана 10 адамға істейтін тамақ оны 5 адамның тамағын тойдыруға болады да бәрі айтады о мама қалай тамағың дәмін деді ана әйелің алатын алтын нұр шыға бастайды міне алланың өзінде тұр білезікпен байлап тастау керек мына білезік тастан күміс білезік сенің қолыңда дейсің ғой әжемде бұрын күміс осындай білезік екі қолында күміс білезік болады міне сол күміс білезігін байлап сонда өз қуатты ана жыл тазартасың ол өзің балдарыңның бақыты ғой ертең соны ертең балаң айтады осы күйеуің айтады ана келгенкез енді сөйтіп тамақ беріп үйретсің ба күйеуің ешкім тамақ жемейді басқа жерден түссе табаны асқынған не түйгендей болып тас түскендей болып сосын келіп өз әйеліңмен ғана табасың еркектің махаббаты асқазаннан басталады мына әйелдер көп соны білмейді да ана еркекті байлаудың бір ақ нәрсе таза тамақ беру керек та болды сосын ешкім арам тамақ жемейді ал қазір керісінше жасайды арам тамақ береді да сосын сондай арам тамақ іздеп кетеді арамнан арам кетті сосын мен байып жүріп кетті анау өтіп кетті ішіп кетті дейді бәрі өзінде тұр әйелде тұр берекетті бақытты анау бірақ енді еркек алда жүру керек еркек қорған болу керек әйел қателік жасайды мейлі қандай дана болсын еркек алда болу керек еркектің ақылы жоғары болу керек еркектің тақуалы жоғары болу керек сондықтан енді біреуің келісіңдерде мүмкіндік бар өздерің сияқты бүйтіп ізденіп жүрген отбасын көре алмайсың аз өте сирек
мен әйеліммен еркек сүйтіне алам ба, мен қуанам, түбі сонан білетін шығар. Өйткені өзім жақсы көремін, мен мынау енді ондай жағынан өтірік емес, бұл кішкене мен неткен кезде, өйткені намазды да бастап неткен кезде бұл бұған айтамын, деді бұл басында айтады, ораза кезінде жарайды, бір ай таң намазын тұрып бірге оқыдым мен енді өтірік емес. Өйткені мен намазды бастап неткен бұрыннан ойлап жүрем, сонда 2005 сата жолына келдім, 2006-да аян көрдім де, аян көрсеттім, маған анық аян көрсеткенде жаңағыдай пайғамбар келді маған түсінде. Мен ол кезде намаз вообще ештеңе білмеймін ғой. Түсінде келді де маған айтты, оқы деді намаз. Мен айтамын, мен қалай оқимын, мен жүрегім бәрі біздің шайтан толып кетті, мен вообще қалай деп нетсем жоқ дейді, сенің жүрегің таза дейді, оқы деді. Сол жаңағы ана пайғамбардың қолын тізерлеп отырып сүйіп тура жыладым да. Жылағанда енді сондай денем деген білмеймін, бірақ сондай көзімнен жасым деген еңіреп тұрып жылап жатырмын да, жаңағы бір құранды оқып жатырмын, тура әндетіп әндетіп сондай оқып үйретіп жатырмын. Сөйтсем бірақ та қызым келіп оятады, папа папа не болды десем, папа сен өлең айтып жатырсың ғой дейді. Мен уже сонда түсімде ұйықтап бара жатырмын, өлең деп қалған дұрыс. Содан жаңағы енді қой деп мынау енді маған анық аян берді ғой деп жаңағы намазды бастадым ғой. Білмеймін неден бастарым, ана құран барып нетем, мешітке барып сұраймын, қалай не деп вообще білмеймін, не оқып не қой, жаңа кітапты аламын түсінбеймін, рухлық дейді бірдеңке дейді, мынау не деген сөз. Ана ираннан келген бір қазақтарымен сауда жасаушы едім, қазір солардан сұраймын, ей мынау түсіндіріңдерші, мынау қалай жасаймын. Әйтеуір білгенімше әйтеуір кітаптан көргенімді жасап нетіп жүрдім, аналар бірдеңке деп түсіндіреді, түсінбеймін деп айттым, ойладым, ей алла кешіре гөрін, білмеген немді әйтеуір білгенімше жасаймын деп жаңағы ақырындап оқып ана мешітке барамын, елден қарап соны жасағандарын жасап нетіп. Содан бір күні тағы аян берді, маған айтты да, мешіт отыр екен осындай, сіз сияқты алдында имам отыр, намаз оқып болған екенбіз деп, мына жағында жаңа сіз айтқандай көлеңкелер отыр. Мына жақта бір мультфильмдерде болады ғой, үйірме қатар, мына жақ, мына жақ, ортасында тұрған маған айтады, ана жағы имам болып отырған кісі сақалы мынандай кәдімгі сәлде ораған әдемі адам екен де, кішкене түрі былай кішкене онда шықтыла, мен пайғамбар ма екенін білмеймін. Маған айтты, сен түсіз деді, маған дұға қайтарды. Мен айтамын, дұға қайтара алмаймын ғой деймін. Сәна дүресін, сүресін мен қайтар дейді, анық айтты, сәна сүресімен қайтар дейді. Мен айттым, білмеймін осы сүрені дедім, мен ықыласты білемін, фатиханы білемін, солармен нетсем боламын деп. Айттым, сен неғып білмейсің, ол сәна сүресі ең оңай сүре емес па деді. Деп жаңағы мен бола ма деймін, болады дегенде басын изетінде тұрып айырып кеттім. Содан ертеңіне базарда саудадамын ғой, келіп анадан сұраймын, сәне деген сүре не, қандай сүре, білмейміз дейді, анау бірдеңке дейді, мынау бәрі білгіш, әйтеуір сол сәне деген сүрені ешкім білмейді. Сабағы содан отыр едім, бірақ қарасам бір мешіттің бір наиб имам, бір қызылорданың жігіті бар еді, аласанда келіп мені белдік алады, шалбар алатын. Қарасам алла тағала өзі айдап келе қалмаңыз ба, қарасам сол жігіт келе қалды белгі іздеп, сұрасып амандасып. Сосын жаңағы есіме түседі, айттым, тұрасың, сен бір сұрақ қойса бола ма? Болады, не? Осы сәне сүресі деген не сүре деді? Е, болады, намаздың алдында алланың мадақтайтын сүре ғой деді. Е, оны сүре, мен просто ана кітабым бар еді, қазір онда тұратыш деп бүріп барып жаңа кітабымды ашып қарасам, точно жазылып тұр сәне сүресі. Содан сөйтсем, ана мен намаз оқып жүріп жүрмін, алдында ана мадақ сүресін айтпай деген ғой. Саған маған аян беріп тұр да, сен ана мадақ сүресін сосын барып намаз оқ. Енді дұрыс, бірақ сен қазіргі намазың енді сол кезде мықты еді, бәрі жақсы. Енді қазір намаздың осының бәрі жоғалтқан, осының бәрі ағымына дәретті, нені киімді дұрысты, бойды сақтамаған. Намаз бой өрісін тазарту үшін. Жалпы намаз оқы деген бой өрісін әрін. Сосын әуелі мына намаздың хикметіне жету үшін, намаздың не болсын, бірінші әуелі мына бой дұрысты керек, өріс дұрыс болу керек. Өзінің иісінің ешқайда шықпау керек та. Бой өрістен иістен пайда болады да, сол иіс жағып қайнады. Сондықтан бірінші кәдімгі енді мәсімен жүріп не көр, сосын түсінесің. Сол сияқты мына әйеліңде мына өрісін жоғалтып алады да, сосын қай жақтан намаз оқиды. О, күдік кіреді, күмән кіреді, араға кіріп кетеді, бәрі өріс арқылы кіреді ғой. Өрісін сақтайтын болсаң, күдік те күмән де кірмейді, соны намазға тазартқан сайын өзің түсінесің. Адам оншаға барғанда қандай бір жеңілдік сезіне ме? Қазір көбісі намазда ондай жеңілдік сезбейді, себебі ол өріс жоқ болғанда қай жақтан сезінеді? Өріс жуылмайды ғой. Ал енді сен өңі өрісің болатын болса, соны сақтайтын болсаң, сен намаз оқыған кезде ол бөлекше ерекше жағдайсың. Енді содан кейін мына қан шалып тіптен өрісін айналдырғаннан кейін көрсе, онан кейін сонда түсінесің, а намаз деген бір рахат нәрсе екен ғой деп та. Сонда адам махаббат ол. Анда санда бір қол болады. Ол оның сайына хикметін жолдасың да, ана хикметін сезінесің.
как будто бір неткен сияқты. Сосын енді жауап түсіңе, сен сол намазда тұрып, Алла тағалама сөйлесе аласың. Бүгін өткен намазда тұрған сенің сауалыңа, сол намазда жауап келеді, ямаса ұйқыда түсіңде жауап. Ямаса бір хикметті белгіні алдымен көрсете қояды. Мен көшіп түсіне танисың. Оны маған көрсеткен нәрсе ғой деп. Мен осы сұрап едім ғой деген сияқты. Міне сондықтан қазір дайындық керек. Енді қанша күн дайындаласыңдар өздерің бұнда? Ал қазір бастайын дейтін болса, маған бәрін бастай беремін. Бірақ мен ескерттім, мен айтылды.